Пейіштің самалы. Әңгіме. Авторы Бақтыгүл Аудан. Оқыған Базаркүл Қалбыр. Өткен күнде белгі бар дейді біреулер. Ал менің өткен күндерімде не қалды? Ештеңе. Еске алардай не бітірдім? Кімге жақсылық жасадым? Тек сенің есімін ғана тайға таңба басқандай жүрегімде жатталып қалыпты. Бейнен ғана көз алдымда. Бек. Сол күн есімде. Сары күз салтанатын құрғанмен, біздің жақта сенің Ташкентіңдей ып-ыстық тұғын. Күні бойы аптапқа қақталған тас қабырғалар ыстық дем шығарып тұрған. Анда-санда ғана балконның аппақ пердесін үрлеп қоңыр леб еседі. Күздің қоңыр лебі қандай рахат деймін мен салқын лепке жүзімді тосып. Бізде мұны пейіштің самалы дейді, дедің сен. Пейіштің самалы. Қандай әдемі теңеу. Пейіштің самалы тербеген жәннаттың жұмақ бағында екеуміз ақ едік. Екеуміз. Сен алғаш рет ернімнен сүйдің. Анамды саушылыққа жіберемін, дедің сен. Мен үнсіз қалдым. Бұл мүмкін емес қой. Мен қазақпын, ал сен. Өз оймен өзім арпалысып отырмын. Бұған не дейсің? Бұл мүмкін емес. Неге біз бір-бірімізді сүйеміз ғой? Бұл себеп емес. Білем, ұлтымыз басқа, бірақ екеуміз де бір мұсылманның баласымыз ғой. Қазақтың қыздары кәпірге де кетіп жатқан жоқ па? Мен үнсіз қалдым. Сөзің сүйегімнен өтті. Не деймін? Бұл шындық. Бірақ мен олай істей алмаймын. Ашуланғаның білініп тұрды. Сондықтан да суысың ау. Мінезіңдегі еркелікті білдіріп тұратын сәл ғана дүрдүйіңкі үстіңгі ерніңді тістеп алыпсың. Сен мен шынайы сүйесің бе? Дедің жаныма жақындап. Ыстық демің алқымымды шарпыды. Сондай ыстық, сондай жақын. Жүрегімді ауыртты. Мен ұлтымды сүйем. Тілімнің ұшында тұрған сөзді айтып салдым. Ал ділім. Сен түсіндің. Үнсіз ғана балконға шығып кеттің. Жанарымдағы бір тамшы жас жерге құлады. Өлді. Қиыр шеті қырмен жалғасып кеткен біздің қап-қараңғы қалашыққа жұлдыздар ғана меңіреу сәуле шашып тұр. Күндегідей айда жоқ. Темекі тұтаттың. Онда ойланып тұрып терезенің темір жақтауына мыжғылап өшірдің де бөлмеге ендің. Ескексіз қалған қайықтай мен тұрмын. Маңдайымнан сүйдің, кете бардың. Енді жатпыз дегенің шығар. Одан бері де талай жылдар бетін жасырыпты. Сен тастап кеткен теңізде әлі тұрмын. Е олай емес, е бұлай емес, ескек жоқ. Сен әлдақашан балалы шағал болған шығарсың. Хабарласпадың. Ал мен ұлтымды сүйдім. Бірақ ұлтымнан сендей бір ұлын сүйе алмадым. Жүрекке әмір жүрмейді дейді біреулер. Раста шығар. Бірақ ұлтыңды сатуға болмас. Сол кездегідей алтын күз біздің өлкеге тағы да салтанатын құрды. Сол күнгідей қоңыр, кеште алыстардан қоңыр леп еседі. Пейіштің лебі. Пейіштің самалы бұл.